Армысыздар, назарларыңызда ауыл шаруашылығының тыныс-тіршілігін баяндайтын агросектор бағдарламасы. Елімізде егін жинау науқаны аяқталуға таяп қалды. Биыл бұл шаруа межелеген мерзімнен кеш бітіп жатқанымен, аграрлар мол өнімге қол жеткізуге, сондай-ақ дән себу және егін жинау жұмыстарына берілетін мемлекет қолдау да фермерлердің сұранысын қанағаттандырды. Айта кетейік, 2015 жылғы көктемгі егін жинау жұмыстарына Қазагро холдингі 93 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлді. Қазагро ұлттық басқарушы холдингі биылғы дән себу және егін жинау жұмыстарына 92 миллиард 800 миллион теңге қаржы бөлді. Қаржының басым бөлігі, яғни 60 миллиарды, республикалық бюджеттен түсті. Ағымдағы жылы ұлттық холдингтен бөлек қаржыландыру бағдарламасына 8 екінші деңгейлік банк қатысты. Өз кезегінде олар 2251 өтінішті мақұлдаған. Барлық қаражат 1 желтоқсанға дейін қайтарылуы тиіс. Сарапшылардың пайымдауынша, бұл тұста қарыз алушылардың тарапынан ешқандай қиындықтар тумайды. Мы, наверное, уже находимся на завершающем. Біз жұмыстың аяқталуы кезеңіне жақындап қалдық. Егін жинау жұмысы қарқынды түрде жүріп жатыр. Болжам бойынша 17 миллион тонна өнім жинау керек. Яғни нан жеткілікті болады. Қазагро акционерлік қоғамы бөлген қаражат өз нәтижесін көрсетіп жатыр. Алдағы 2 аптаның ішінде егін жинау жұмысы толығымен аяқталуы тиіс. Ауа райы жақсы болады деген үміттеміз. Менің ойымша 2 аптаның ішінде ешқандай қауіп бола қоймас. Дәнді дақылды сатып алу жұмыстарын азық-түлік келісім шарт корпорациясы жүзеге асырады. Жуырда ғана компания сатып алу бағасын жариялаған болатын. Үшінші сұрыпты бидайдың бір тоннасы 42 мың теңгеге бағаланбақ. Мемлекетте өз тарапынан диқандарға екінші сұрыпты арпаның тоннасын 25 мың теңгеден сатуды ұсынып отыр. Қарағанды облысында дәнді дақыл егістігінің 73% жиналып бітті. Қазіргі уақытта толығымен орылып бітпеген үш қана аудан қалды. Айта кететін жайт, аталмыш аудандар өңірдегі ең бидайлы алқап саналады. Механизатор Константин Паскребышев осымен 10 жылдан аса Найдоровская шаруа қожалығында жұмыс істейді. Ол өз еңбек жолында түрлі техникалардың қыр-сырымен жіті танысқан. Айтуынша, заманауи комбайндар шаруалардың жұмысын біршама жеңілдетуде. Барлық тәжірибемді осы жерде жинақтадым. Мектептен кейін бірден осы жерге келдім десем де болады. Техника жап жаңа, керемет. Өндіріс қуаттылығы жақсы. Күніне 100 гектардан орады. Кәсіпорында 100-ден аса жұмысшы бар. Егістіктің жалпы көлемі 17 мың гектарды құрайды. Оның 10 гектары дәнді дақылға тиесілі. Ал майлы дақылдар 5 мың гектар жерге егілген. Сонымен қатар биыл егін алқабында картоп та өсірілді. Фермердің егіннен бөлекте жоспарлары бар. 2017 жылы шаруа қожалыққа 600 мүйізді ірі қара әкелінбек. Ал келер жылы бұл жерге биогаз қондырғысы орнатылады. Келесі жылға топырақты дайындау жұмыстары жүріп жатыр. Жылыту маусымына біз зығыр сабанын қолданамыз. Кептіру техникасы да барлығы сабанмен жұмыс істейді. Бүгінгі күні ауыл шаруашылығын дамыту жұмыстарына мемлекет үлкен қолдау көрсетуде. Мәселен, Қарағанды облысындағы өсімдік шаруашылығына биылғы жылы 2 миллиардтан аса теңге бөлінді. Ал егін жинау жұмыстарына 14 мың тонна дизель жанармайы берілді. Егін жинау жұмысы жақсы жүріп жатыр. Облыс бойынша біз дәнді дақыл егістігінің 77% жинадық. Яғни Абай, Жаңарқа, Шет, Ақтоғай аудандарындағы егін толығымен жиналып бітті. Егістік көлемі жаман емес. Орташа есеппен алғанда 1 гектардан 9 центнер өнім алынды. Бұл өте жақсы көрсеткіш. Жоспар бойынша Қарағанды облысындағы егін жинау жұмыстары 1 қазан күні толығымен аяқталу керек болатын. Алайда ауа райының қолайсыздығына байланысты егін жинау мерзімі кейінге шегерілді. Қазіргі уақытта Бұхар, Жырау, Асакаров және Нұрын аудандарында дәнді дақыл және картоп жинау жұмыстары жүріп жатыр. Қазақстанда ұн мен дәнді дақыл экспорттарының үлесі төмендеді. Қаржы министрлігі мен ұлттық экономика министрлігінің статистикалық көрсеткіштерінде соңғы 8 жыл ішінде экспорттық ұн мен дәнді дақылдың жалпы көлемі кемегендігі байқалып отыр. Қазақстанда 2007 жылы 6 миллион 888 мың тоннадан аса дәнді дақыл экспорттаса, 2014 жылы бұл көрсеткіш 5 миллион тоннаға дейін кеміген. Биылғы жылдың қаңтар айынан бастап тамыздың 20-сына дейін дәнді дақыл экспортының көлемі 2 миллион 223 мың тоннаны құраған. Сондай-ақ ағымдағы жыл басынан бері оны экспорты бар болғаны 927 мың тоннаны құрап отыр. Әзірге айтарымыз осы. Агросектор бағдарламасын сондай-ақ 24.kz сайтынан да көре аласыздар. Еліміздің басты жаңалықтар арнасынан алыстамаңыздар.